Алла субханала тағала пенделеріне жанашыр мейірімді, сол үшін шамасынан тыс нәрсені жүктемейді. Алла субханала тағала пенделеріне мейірімді, рахымды, жанашыр, сол үшін бір адам 100 жыл күнә жасап, сөйтіп бір сәтте тәубе етсе, Алла субханала тағала сол 100 жыл жасаған күнәлардың барлығын кешіріп жібереді. Яғни бір минуттық тәубамен шынайы адам үшін жүрегінде өкінішті сезініп, Алла, осы күнәларымды өзің кешір дейтін болса, Алла субханала тағала оның 100 жыл жасаған күнәларын кешіріп жібереді. 100 адамды өлтіріп, тәубе етіп, жәннаты болған адамды біз білеміз, жұмақтық болған. Алла субханала тағала сондай мейірімді, сол үшін де адамға осындай жақсылықтарды берді. Алла тағала негізі қарайтын болсақ, жанның да малдың да иесі өзі. Адамның жанының да малының да иесі. Бірақ сол өзі иесі болған жанды, малды пендесінен сатып алып, орнына Алла тағала мәңгілік бақытты береді. Өзінің разылығын береді, өзінің жамал дидарын көруді береді, жәннатын береді. Бұның барлығы Алланың пендесіне болған мейірімін көрсетеді.